12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Бәрекелді Арманжан, дұрыс оқыдым. Ал енді балдарым сендерге, мен бір қызық тапсырма бергелі отырмын. Алланың берген сансыз нығметтерінің ішінен 100 қағазға түсіріп әкеліңдер. 100 нығмет? Иә. Алланың берген нығметі санаса сан жетпейді деген. Соның ішіндегі мен қайта 100 ғана айтып отырмын. Ата, нығмет деген не ол сонда? Нығмет деген балам, Алланың адамдарға берген жақсылығы, көзіңнің көруі, аяғыңның жүруі, қарныңның тоқтығы сенің. Ал рухани нығметтер болады. Сенің имандылығың, парасаттылығың, пайымдылығың. Соның 100 қағазға түсіріп әкеліңдер, сендерге сыйлық бар. Сыйлық? Иә, сыйлық бар. Қандай сыйлық? Балам, ол әзірше құпия болып қалсын. Ал енді іске кірісіңдер, сол нығметтің 100 түсіріп әкеліңдер қағазға айтпай. Көзімнің көруі. Екінші. Қолымның істеуі. Үшінші. Аяғымның көруі. Жүрегімнің соғуы. Тағы не бар? Қаршығаға! Мұрнымның есезуі. Бизнес, бизнес. Аузымның сөйлей алуы. Қаршыға? Мен бір қорқынышты әңгіме естідім ғой. Ау. Осы біздің мектепте бар ғой. Түнде бір дыбыстар шығады дей ма? Қызаттар қозғалады дей ма? Қаршыға рас па сол? Кім айтып жүр ол? Бүкіл мектептің мұғалім қыздары айтып жүр ғой. Ойбай, қаршыға өз көзімен көріпті деп. Рас па сол айтқаным? Иә, оқушылар да шулап жүр. Тарих кабинетінде кешке орындықтарды көтеріп кетсе, таңертең келіп ашса барлығы шашылып жатады екен. Қай оқушылар ол? 11 ғанның қыздары ғой. Ылғи солай екен. Естігем, ол не только мектеп, біздің бүкіл таксистер де шулап жатыр ғой. Рас дейді, кәдімгі мектепте түнгі 2 мен 3-тің арасында аппақ бірдеңелер қалықтап жүреді, бәрі шулап жатыр. Бірақ мен сенбеймін, бірақ мен ондайға сенбеймін. Егер ол мектепте анық ондай нәрсе болатын болса, мына Қаршыға өз жерде бір күн де тұрақтамайды. Кім, мен ба? Сен. Ой, жезде кесіде. Шегірткеден қорыққан егін екпес деген. Сондай нәрселерден қорға беретінбіз, күзетші боламын ба? Қой, қарақ. Мойында. Анық сондай болса сен алты артыңа қарамай безесің ғой. Білемін ғой. Қорқақ қой. Қойыңыз жезеке. Не мінезін безіп, безбей ақ жүрік қой. Қаршыға? Сонда не, соның бәрі рас демексің ба не? Ол енді қызметті құпия. Онсын, кішкентай балдар отырған кезде ондай нәрселерді айта берудің қажет жоқ та. Сіз сонда ондай нәрселерден қорықпайсыз ба? Қорықпаймын, байсыз қорқу деген не екенін білмеймін. Білді. Өліп кетейін. Қойдың жұмысқа ашып үстіне. Асықпасай, асықпасай. Жекістірмей.
аузым күйіп қалды ғой. Мырзахан, анау Шардарадағы Ақбаланың көңілін сұрап келу керек еді. Қолың тие ме? Туй, апа. Сіздің де бір ауру падрушкілеріңіз таусылмайды екен. Бардыңыз өткенде ғана барып қайттық қой, қойыңызшы. Қайта-қайта бара бересіз ба? Енді ол кезде жақсы еді. Қазір тіпті нашарлап адам танымай қапты дейді. Ой, бұл адам танымай қалса, неге барасыз? Танымайды тұр қазір барсаңыз сізді. Оу. Бекерге сенделіп барып кеткеніңіз қалады. Ауру жатқан адамның көңілін сұрау, әр адамның мойындағы парыз емес пе? Ә? Қойшы апа. Бәрібір ары-бері жүріп жүрсін. Жоқ, апармаймын деп айтқан жоқпын. Бармай да жүрген жоқсыз ғой. Бармасаңыз бір сәрет. Өткенде ғана бардық қой. Оның үстіне машина зарылдап тұрса да бір сәрет, апа. Көріп отырсыз. Екі күн сайын бұзылып отыр машина. Бар бол, бар бол. Жоқ та өткенде барғанбыз. Адам танымайды дейді. Сенікі қанша болды? 45, сенікі ше? 68. Мә, көрсетші, не жаз жүрсін? Көрсетпейм, бұл жарыс болғанша мен саған көрсетпейм. Айтпақшы есін мә, осы мектепте елестер жүр дейді ғой. Бір классқа кіріп, парталардың түсіріп кетеді деген. Сен соған сенесің бе? Қаршы ағам рас деп айтты ғой. Онда сен аға неге қорқпай жүр? Мен қаршы ағам ештеңеден қорқпайды ғой. Бұл заманда барлығын тексеру керек. Бұны факт-чекинг дейді. Сонда нені тексереміз? Біріншіден, осы мектепте ерекше құбылыстар бар ма, жоқ па, соны тексеру керек. Екіншіден, сен аған қорқа ма, соны тексеру керек. О, жүр. Бүгін кеш келдің ғой. Мырзахан? Иә. Ана, аяқ асты клиенттер шығып қап. Қалаға кетіп қалдым сол. Қалаға? Иә. Сен машинам алысқа жарамайды дегенің қайда? Апамның меселін қайтарып ем? Апам ренжіп қалды ма не? Ренжіген, ренжімеген қайдам. Бірақ ессе ыңғайсыз болатын болды. Саған, оны ойламаппын ғой мені. Қабая? Айтпақшы, Арман қайда? Арман Мадидің үйінде. Сабаққа дайындалып жатыр. Қап, неге ойланбадым екен? Шіркін, Алла сені қажылыққа барған адамдардың арманы бар мекен. Ұлы сапар алдында азықтан. Анығында азықтың ең жақсысы тақуалық. Апа қалыс. Қабыл болған қажылықтың сені. Мырзахан, келдің бе? Кешіктің ғой бүгін. Қой сол, жұмыс қой бітпейтін. 100 мың намазға теңгелетін. Әл-Харам мешіті құшағын жайып тұр. Не ғой? Онда, Құдай қаласа осы аптаның аяғына қарай ма? Барып қайтайық Шардараға. Жоқ, әуре болма. Оның үстіне жолда машинаң бұзылып, әуре сарсаңға түсерсің. Ой, бұзылса жөнделеді ғой? Жоқ, оның үстіне жол алыс. Сен осындағы жұмыстарыңды бітіре бер. Жарайды онда, бітіре берейін, жұмыстарын бітіріп тастайын. Осы аптан аяғы жұма ма, сенбі ма шығып кетеміз Құдай қаласа, иә? Сүйрейік онда болыпты. Құдай қаласа. Thank you.
Эй, сапок сен ба? Кофе ішесің ба? Кофе? Иә. Кешегі ма? Иә. Дайын деп жүр. Орынды жоқ мұнда. Орынды қойсын. Не? Кешегі кофеміз бар ғой. Жақсы екен бар ғой. Ну, жақсы. Тұр, мен ұйқымды ашып ұйықтатпайсың саған. Үштеген. Не жақсы сен? Мен кофе дайындағанша үшінші қабаттың светін бір рет өшіріп жағып кетсе бар. Жаңа өзің істеп келе жатсың ба? Мен екінші этажын істеп келдім ғой. Не алады? Екіне, үшіне бәрібір емес пе? Қойшы. Тұра берсін. Бәрі енді не ғой енді? Ұрыларды үркіту үшін ғой. Не керегі бар деймін де сол нәрсенің? Қойшы. Ұрыларды үркіту үшін деп айтып жатырмын саған. Соны ұрылар бір үркіп қоятындай бар ғой. Қойшы, соны сенбеймін мен бар ғой. Ұрылар соны жаңағы сөзіңе сеніп кеме қояды дегенді түн білмеймін. Бұдан кофені дайындап жақсылап ішіп алайық та екеуміз. Қалай сенбейсің? Баяғыда білесің ба? Мысалы 90 жылдар. Бір талай мекеме осындай әдейіге шығарылған сыбыстардың арқасында ұрыдан аман қалған. Қойшы. Қарамайсың ба? Бір екі адам қайтты ғой. Бүкіл ауыл естіп алған. Бірінен бірі өсіріп көбейтіп гуілдеп жүр қазір. Бірақ бар ғой. Өзің қорқып кетесің негізі солай бар ғой. Соның ұрыларың қарай бермейді ғой ондай әңгімеге негізі. Тоқтамайды. Қарайды, қарайды. Сосын бұл не ұрылар үшін ғана емес қой. Білесің ба? Бұрын анау түн болса болды ауылдың балалары келіп мазаны алатын еді ғой. Иә. Қазір келмейді. Қойшы, 83-тер келіп жатқан жоқ па? Сосын ана бастық анда санда келіп тексеріп қалатын бұғын аяқ астынан. Қазір осы әңгіме шыққалы бері мектепке қарай түнде аяқ баспайтын болған. Бастық та келмейді болды ма? Келмейді. Саяси технология ғой. Ішпей тұрып барып неғашы сосын ішесің. Үшінші этаждың бар светін бір екі рет өшіріп жағып іш бар. Бұл ондай суып қалмай келемін ғой онда. Хорошо. Қашы. Не болды? Өзің барып көріп кеш барып. Білмеймін. Өзің көрмесең болмай тұр ма? Қорқып жатсың ба не? Оққандай емес қой. Барып сапоп десе сапоп емес. Сапоп бола ма, басқа бола ма, өзің көрмесең. Бірге барайық та тоқта. Қашыға. Апа. Апам неге шай келмеді? Апам жоқ үйде. Шардараға кеткен. Қашан? Таңертең. Немен кетті? Таксимен. Ой, бұл. Ақыр кетті ма? Өкпелетіп алдың ба деймін я? Иә, солай сияқты. Бірақ білдірген жоқ. Білдірмей күйдіреді ғой сол кісілер ше. Қабай а мына. Кішкене айтса болады ғой ренжігенін. Кешірім сұрап көңілін табар едім ғой бірдеңе қып. Қап мынау иә. Сабақтың біткені. Қашан деймін, қай жақта жүрсің сен? Бір шаруаларым шығып қалды. Арман, сөмкеңді неге лақтыра салдың? Бар деп орнына апарып қой үйге. Түй, тұра берсінші. Апарып орнына қой деймін. Түй, онысының қазір дәптері алам. Салғыласпай барсай бар дедіңіз. Бар деді. Түйлеп, не түйлеп қалдың сен? Түй де берме адамға. Сіз де айтасыз ғой? Ей, бала ата анаға түй деп айтпайды. Неге? Сізгеше әжем Шардараға апаршы дегенде түй дедіңіз ғой. Бар, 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 бидашпай, бар. Бар, киімімді ауыстырып кел. Шайың іш, сосын машина жууға барамыз. Ес! Әке, Құсман ата бізге нығметтер жазып келуге берген еді. Содан Мади 70-ін жазып қойды. Мен әлі 50-ге жеткізе алмай жатырмын. Неге? Соған енді қалай жазуға болады? Нығмет көп қой. Мысалы, ұйықтай алатынымызды жаздың ба? Неге? Көп ұйықтау зиян ғой. Ұйықтау зиян емес. Небір ұйқысы келсе де ұйықтай алмай жүргендер бар. А біз ұйықтай алатынымызға шүкір етуіміз керек. Бір күн ұйықтамай көрші қан, көрейін сені. Берекең қашып, басың ауырып, мен зең болып кетесің. А біз ұйықтай аламыз. Жаз. Жарайды, жазып қояйын. Тағы не бар? Ас ішетінімізді жаздың ба? Тамақ ішу. Мен жазып қойдым. А оның қорытылуын же? Жоқ. Неге жазбайсың? Бірінші қорытылуын жазу керек сен.
Енді тың қара, ас ауқат ішеміз. Асқазанға түскеннен кейін асқазан, бауыр, бүйрек бәрі Алланың қалауымен жаңа тамақты қорытады. А біздің оның шаруамыз да жоқ. Нығмет па? Нығмет. Жас. А оның жаман қалдықтарын шығуын жаздың ба? Сыртқа шығып кетуін. Қойын кіші, ыңғайсыз ғой. Ол ыңғайсыз емес. Әрине, ол сөздің ұяттығы жоқ. Бірақ Құдай сақтасын. Сен ішкен жегенің сыртқа шықпай қалса қандай қиналатыныңды білесің ба? Сол үшін нығмет ол да. Жас. Сосын тез маған көмектеш. Ана жақтан нені ал да, сүртіп жібер. Дәретінде бол. Қайтадан мешітке кіреміз. Бұл тез бұл. Құранда неге ата-анаға түк деп айтпа дейді? Ата-ана жүрегі мынау менің қолымда қағаз сияқты. Мынау қағазға түк деп айтсаң, мынау қағаз қозғалып кетеді. Ата-ананың жүрегі де осы қағаз сияқты. Баланың әрбір айтқан ауыр сөзі ата-ана жүрегін қозғайды. Сол үшін ата-ананы ренжітуден сақ болайық. Сен жүз жерден қари бол. Жүз мәрте қажылыққа бар. Өмір бақи өмірің намазбен өтсін. Бірақ ата-ананың ризашылығы болмаса, жәннаттық бола алмайды ешкім. Осы нәрсені естен шығармау керек балалар. Бақыт, апам келді ма? Апам келді. Теледидар көріп отыр. Қалайсыз апа? А, Мырзахан. Келдің бе? Қалай сөзіңіз? Жақсы барып келдіңіз ба? Иә, жақсы барып келдім. Сені әурелемейін деп анау таксист баланы жалдадым. Әурелейтін ештеңесі жоқ еді ғой. Айттым ғой сізге апарып алып келемін деп. Ренжіп қалған адамдай басқа біреу жалдап алып кетті. Қатты қысылдым апа. Ал сен қысылма. Сендер жұмыстағы адамсыңдар. Ал біз еріккен кемпірлер не айтпайды. Көңілім алма. Жаңа апа, кешіргіш мен. Ойбай. Не қылды? Ауырғаны сен жатып алдың ғой. Ойбай, ұқылап берейін. Керек жоқ. Керек жоқ. Барып, демалай. Бір күнәңді кешіреді. Қағбаны жетіреді айналып, кейін екі рақат намаз оқыған сәтінде Исмаил пайғамбардың... Құмалы! Сапок? Құмалы? Сапок? Бәрі. Қайсың оны?
Сапок? А? Бүгін күн күшті болды. Айт істен? Не күшті болды? Екі қабаттың светін бірден жағып өшірдің сен жаңа? Айт істен? Қумаш мен әлі іштеген жағып өшірген жоқ. Қумасаң қума, мен сұрттан келі атып көрдім ғой жаңа. Екінші этаждағы биология кабинеті мен үшінші этаждағы тарих кабинеті екеуі бірден өшіп жанды ол свет. Қойш? Е? Қайтсын, айтсай? Оңында сен көзімше бірден елестеген ғой. Бірақ жақсы идея екенше мынау. Жүрсей бар, бекеміз сөйтіп істейікші. Жүр, кет. Жүр, қалай ғой, кәдімге жанып тұрмын. Кәдімде мен сұрттан көрдім ғой. Ойнамай айтсын бірше. Ой, шынайдан мен емес деймін. Төбедегі орындықтарды сен түсіріп кеткесің бе? Ол жақта алар түсіп тұр ма не? Мына жерде де түсіп тұр ғой. Мүмкін оқушылардың өздері көтермей кеткен шығар. Жоқ, өз көзіммен көрдім, көтеріп кетті олар. Сіміл. Кабинет ашық қалды ғой. Қараңыз. Байқа, е. Мынандай өшіп тұр ғой. Сен өшіп жүрсің ба? Қайықтан өшірмін, сен қасында жүр. Қош-қош кетейік, сізсің. Бірін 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 бірін. Құртамай жүрсің? Білмейді. Түнің бір уағы болды ғой. Апамды қатты ренжітіп қойды ғау деймін осы. Ұйықтай алмай дал болып жүрмін. Апамды білесің ғой, ертең ақ ұмытып кетеді. Одан да жатып ұйықта. Таңертең қалаға барып жол жүресің. Вот, көрдің ба? Ертең ақ ұмытып кетеді деп, осы уаққа дейін ренжітіп кеппіз апамды. Бұл жолы жіптер салқындап қапты. Қатты ренжіген ау деймін. Көңілін қалай аулайым деп басым қатып отқан жоқ қой енді менің. Қаладан апама бір жақсы сыйлық алып келсе? Шынымен. Не көрсем болады ей апама? Әжекеге қызықпайды апам. Әтір сеппейді. Орамалмен көйлегі жетеді. Не көрсем болады? Саламатсыз ба, қарындас? Саламатсыз ба. Директор өзінде ма? Директорымызда жоқ, жиналысқа келді. Өткенде арыз тастап кеттім, қол қойдым соған. Сіздің арызыңызға қол қоймаймын деді. Қалай қол қоймаймын деді, мен ауылға қайтуым керек еді, қарындас. Жоқ, қол қоймаймын деді, болды. Алдымен сіздің орныңыз адам тауып алар, сосын жіберемін деді. Оған дейін өз жұмысыңыз істей беріңіз. Жоқ, қарындас, сіз мені түсінбедіңіз, мен ауылға қайтуым керек, қол қойдырып беріңізші. Мен сізге директордың айтқанын айттым. Уақытымды алмаңыз. Келесі, кіріңіз. Саламатсыз ба, қарындас. Сіздің де арызыңызға қол қоймаймын деді. Мен денсаулық жағдайыма байланысты деп айтамын. Директорға айтасыз.
Барыңыз. Жоқ, сіз негіз... Барыңыз. Мейлі. Жан, жиналыс қай жерде болады? Шығыңыз. Шығыңыз дедім сізге. Ал, көгі. Жол қысқарсын, әңгім айтып отырыңыз. Қайда жол шықтыңыз? Жайша жүрсіз бе? Балам. Адам еріккеннен шығыма бір ұзақ жолға шығып бара жатырмын. Астанаға кеттіңіз ба? Жоқ, Астанаға емес. Қажылық сапарға кетіп баратырмын, Мекке мен Мадинаға балам. Ұлы сапарға аттанып бара жатыр екенсіз ғой. Ниетіңіз қабыл болсын, жолыңыз болсын, ақсақал. Жалғыз өзіңіз кетіп баратсыз ба? Рахмет, рахмет. Өзім кетіп баратырмын. Балалар бір тосын сый жасап, қажылыққа жіберіп жатыр балам. Балаларың жасады ма? Иә. Ой, фирмая. Керемет сыйлық жасап берді де онда. Иә, керемет сыйлық жасады. Айтуға келмейтін сыйлық жасады балам. Өзі қажылыққа Алла Тағала өзі шақырады дейді ғой адамды. Бірақ соған себепкер болған балдарға Алланың нұры жаусын. Соны түсінген балдарға рахмет. Мен анама сондай сыйлық жасасам бола ма? Әрине болады балам ол. Қай қарт адамның қажылыққа барғысы келмейді? Қажылық деген үлкен 5-ші парыз амал ғой. Оған енді Құдай қаласа бару үшін қай жақтан аламыз оның? Путевка дей ма, билет дей ма, бірден алу керек шығар бір жерден? Қазір не көп қажылыққа апаратын компаниялар көп. Тек қана ақшасын төлесең болды, ар жағын барлығын өздері реттейді балам. Оның қымбаты, арзаны, сапалысы, сапасыз деген тағы бар шығар, компания көп болған сайын бөліне бермей ма? Иә. Сапалысы, сапасыз, арзаны, қымбаты болады. Балаларымызбен ақылдаса келе, өзі сапалы, әрі жаңағы арзан көңілге қонымды бағадағы мынау Хикмет Травел деген фирма бар екен. Сонымен бара жатырмын балам. Хикмет Травел. Бол, көке. Құдай қаласа мен бар ғой, анамды алып барамын. Ниетіңе жет балам, ниетіңе жет. Мінекі мынау Хикмет Травелдің несі. Әні? Охо! Хикмет Травел. Құдай қаласа болды, алып барамын мен. Ниетің қабыл болсын балам, ниетіңе жет. Аумин көке. Мен жолым жеңіл қазір. Тез табамын сіз. Мен қарсы? Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Қалайсыз? Жақсы. Көке, жұмыс істейсіз ба? Не жұмыс? Жұмыс болғанда охрана мектепте тыныш айлық жақсы. Мектепте елес бар дейді ғой. Ой, кім айтып жүр оны? Мен ғой шығарған, өтірік ол. Халық айтса қалт айтпайды. Бәлесі болсын. Жұмыс істемеймін. Жоқ, аға, мектеп құрсын. Жоқ, сіз денеңіз жақсы келетін еді та, аға. Осын бәрі сенің кесірің ғой. Жұрттың бәрі осы қанша жыл бұрын осы жұмысқа тұруға армандайды деймін. Уайымдамашы, табамыз қазір. Жұмыс бар. Айлығы жақсы, ұйқысы көп, жұмыс, пенсионғысы бар, пенсионғысы. Бастығы ұрыспайды, қабағы құрыспайды. Уалейкум ассалам. Қандай жұмыс алаға? Үй салу ма? Жоқ, мектеп. Жоқ, мектеп саламайын мен. Жоқ, салмайсың, күзетесің. Күзет қой, күзет. Күзет, жоқ, рахмет, пәлесіне аулақ жігіттер. Керек емес аға. Жоқ, керек емес. Форман берем өзім. Айлығы дұрыс деп жатыр қой. Әже, әлі 20 нығмет қалды. Алма деп болса, бітен деп қалды. Тез-тез айтыңызшы. Иман нығмет. Жазың ба? Әрбір жұтқан ауамыз нығмет. Оны да жазып қойдым. Әрбір тұрып жатқан жеріміз нығмет. Ол қалай сонда? Отанымызды айтам. Жер бетінде 5000-нан астам ұлт бар екен. Соның ішінде 200-нің ғана өз отаны, өз мемлекеті бар екен. Сол 200 бақытты мемлекеттің ішінде бізде бармыз. Апа, мен оны қалай ұмытып кеткем? Өз тіліміз бар, өз туымыз бар. Өз шегерамыз бар. Нұрсұлтандай ел басымыз бар. Апа, жай етіңізші, үлгермей жатырмын. О, құлыным, жаза ғой. Асықпа. Мә,
мектептің сыртында не ішінде отырғанда бәрі өміз бұрыс ба? Күзетсік болды ғой. Иә. Давал жақсы емес па? Қараш, тапта зауа. Бірақ сәл салқындау ма деймін да? Жоқ отсы міне. Сәл бар ондай. Сен ше? Жоғыра отқан жоқ ма? Анам суықтарға жоғырай бермеймін. Дәлелдеп отқасын сұрап отқан ма? Батырға су отырып қалдым міне. Эй, жағынан. Эй. Болды енді. Мына мен амалдай тұрайық. Жан нәсіп таңға шейін. Салқын дейдің, салқын емес бірақ. Көрпе болғанда, э? Жамылай, эп, жатар өте, осы жерде. Ішке кіру керек қой. Алып шықса кіріп сен. Мен ба? Отыра береміз ғой. Не істеп жатсыз е? Көріп тұрсың ғой. Әкең сүртейін ба? Не бүйтіп қалды? Сүртпек түгел бұл машинадан түртпейтінен ғой сен. Не ғой жезде, сізден бір нәрсе сұрайыншы деп келіп отырмын. Ой, білмай, ұятсыз е. Тағы қарыз ба? Әкеңнен ұялмайсың ба? Кеше ғана құтылдырып берді әкең сен қарызды. Не бірдеңе осы қарыз ба, қарыз ба? Қарыз емес, құтылдық қой қарызды. Не? Машинаңыз бері тұрш, күніге кеше машинаңыз ала тұрш. Неге? Жұмыстан служебный машина керек болып отырсыз. Жоқ, айдамаймын, айдамаймын. Ішінде отыра машина. Ренжіме. Енді айдай да алмайсың, ішінде де отыра алмайсың. Көрмейсің ба? Машина сатып, Құдай қаласа, анамды Меккеге апарсам ба деп отырмын. Осын сатып, осын ақшасына Меккеге апарып, Алланың разылығын үшін. Машинаңыз ол қайтып күн көресіз одан кейін? Ей, күн көру бір мәнісі болар. Ауызды берген Алла ризықты да береді деген сөз бар. Жұрт қалар күн көреміз. Жұмыс істейміз, енді кетеміз, Құдай қаласа бір мәнісі болар. Табылар жұмыс. Жо, дұрыс қой ол. Табылғанда ол қажылық деген қашпайды ғой. Кейін бір жағдайды дұрысталғаннан кейін жүре бермейсіз ба деген ғой? Жоқ, ол қашпайды әрине. Бірақ ананың разылығын алу керек. Разы болғанда ғана атанамыз, Алланың сүйікті құлы атанамыз дейді. Ал енді анаңмен Меккеге үш рет арқалап апарсаң да қарызынан құтылмайсың деген сөз бар, білесің ба? Сен бөле, ақыр құтылмайды болған кейін не аласың жүрек? Машина сат, қиналып. Өзіңіз білесіз қой енді. Ей, қаршыға саған дауа жоқ, дауа жоқ, саған дауа жоқ. Бері майсыз бенің машинаңыз? Ренжіме. Не? Машина өтпейді. Қазақстандық қажылардың алды. Келіп жетті ғой Меккеге. Шіркін, әй десейші. Бұлай аталуының себебі ежелде Мекке халқы қажылық өтеу ниетімен Минаға кемшілікті сусындырған екен. Қашан қарасам, апа? Қажылық туралы көріп отырасыз. Қажылыққа барғыңыз келіп жүр, а? Шырағым. Қажылыққа баруды армандамайтын адам жоқ шығар. Мен сізді апарам десем, барар ма едіңіз қажылыққа? Қой шырағым, мына тұрған шардыраға апарамай тұрып, қажылық менің не етегім тәйір. Ой, сізді қоймайды екен сапа. Енді сол ұл сапарға бірақ апарайын дедім да, майда жүйде сапарларға апара бермейін. Үлкен жерге апарайын деп шештім да бірден. Міне. Мынаны көрдіңіз ба? Бұл не? Ақша. Осыған сізге қажылыққа билет аламыз. Міне. Мұны қайдан алдың? Қорықпаңыз, қорықпаңыз. Ұрлаған жоқпын, тонаған жоқпын, кредитке, процентке алған жоқпын. Таза маған тиесілі ақша. Оу.
Құдайым, құлындым ау. Өз құлағымен естіп отырмын ба? Алла тағала мені қонаққа шақырып жатыр екен ғой. Шақырып жатыр апа, шақырып жатыр. Құдай қаласа барамыз. Күзге десеңіз күзге, қыста десеңіз қыста, қай уақытта барғыңыз келеді, сол уақытта әперемін. Міне, ақша қолыңызда тұра берсін сіздің. Сіз үшін апа. Кіші қажылыққа ма? Қайдағы кіші? Ақыр барғаннан кейін үлкен қажылыққа барасыз. Кәдімгі бес парыздың біріне барасыз. Үлкен қажылық басталып кетті ғой. Кешікті ғой. Кешіккен несі? Оның да уақыты бола ма? Кез келген уақытта бара бермей ме адам барғысы келсе? Сен білмейді екенсің ғой. Үлкен қажылық мынау құрбан айттың кезінде болады. Қой? Мен оны білмеппін ғой. Мен азығып машинамды сатып жүрмін ғой. Не дейді? Машина сатқан несі? Қойма. Барып қайтарып ал машинаңды. Ой, қойыңыз қайтарған несі? Бұл сіздікі. Бол. Қайта келесі жылы баратын болсақ, онда тіптім жақсы. Онда үстіне ақша қосып бірге барамыз. Міне. Хикмет Тревел деген бар. Осы Хикмет Тревелмен барамыз, қараңыз. Иншалла де. Иншалла де. Аллам соған жеткізсін. Құдай қаласа, иншалла, апа, иншалла. Сізді апарамын, Құдай қаласа. Қажылықты көрсетемін. Қараңызшы. Не істейсің енді? Деп бір мәнісі болар. Ек қолға бір күрек табылар. Болмаса бизнес ашам. Шай жастырым ба? Кімді айтсаң сол келеді мені. Қаршыға нағып жүрсің. Бүгін сені сменің емес па? Хош, бармай барым келмейді. Бармаған несі қаршыға. Жұмыстан шығарып жібереді ғой. Шығарса тіпті жақсы. Неге? Сол жұмысқа қаршыға сен зорға тұрғызған жоқпыз ба? Қойыңызшы әпке. Ауылға қайдам. Ауылға? Ауылда не істемексің? Бизнес ашасың ба? Жоқ. Бизнес орсын. Әкеме барып, әкем жанында болып, сол кісіге көмектесейін. Ақылың кіріпті ғой сенің қаршыға. Е, онда сен шықсаң. Сенің орныңа мен охранник болып тұрсам бола ма? А? Мырзахан, айлығың қанша екенін білесің ба? Мен? Жоқ, істейсіз ба? Істеймін, охранник болуға бола ма? Ала ма мені? Әрине алады. Ой, баяғыдан бер жезе айтпайсың ба маған? Ой, әдем келеді ғой жезем. Ақыр қазір қол бос, мәшинесі жоқ. Е? Ой, қазір біз. Ой, менің алтын жездем. Отырамын ба? Күзетіп. Жақсы емес пе? Иә. Қаршығаға күліп жүремін мен. Міне. Мына киіп алшы сізге. Формасымен ба? Киерші форма. Қарсаңшы. Керемет. Құтты болсын. Служу. Орта мектеп ынтымағу. Еліме адал қызмет жасайын. Күшті. Қалай ойыма келмеген сіз бар екенсіз қой деп отқан. Болды, жұмыс табылды. Жұмыс табылды. Ертең онда директорға сөйлесіп, арызын жазасыз да. Жарасады ма? Жақсы. Кімді іздеп, кімді табам орныма деп жүргенмін ғой. Жақсы болды ғой. Жезе, сіз мүлдем ойымда болмапсыз ғой. Хал, айналайын қаршыға. Мына осы үйдің бір баласындай болып кетіп едің. Бауыр басып қалдық өзіңе. Жиі келіп тұр. Ана құда-құдағайларға сәлем айт. Айналайын. Жоның болсын. Рахмет апа сізге көп-көп. Сәлеміңізді айтамын. Рахмет. Жейсің. Енді қаршыға, әкемді ұятқа қалдырмай тыныш жүрші, жарай ма? Қорқпаңыз әке, қалдырмаймын. Апамдарға бері апарып пакет. Несі осын, әр қызбен сөйлесе бермей үйленіңіз. Әйтпесе ертең әр жігітпен сөйлесе беретін қызға тап боласыз. Жоқ, кеңес қабыл, сенің жігіттеріңмен сөйлеспе. Жақсы. Жерге. Анау мектептегі болып жатқан қорқынышты оқиғалар шынымен өтірік па? Басында өтірік деп ойлағанбыз, кейін бір рет шын болды, содан кейін шығып кеттім ғой. Ай. Жарайды, мен күтіп қалдым. Бол, жақсы, жақсы. Жарайды, сау болыңыз. Жақсы. Қой, айналайын, абайлап жүр. Жақсы, ақ жол. Жақсы, сау болыңыз. Сәлем айтшы үйдегілерге, түгел. Жақсы. Сәлем айт. Жақсы. Жолың болсын, айналайын. Хей! Хей! Не қылды? Не болды? 10 мың теңгеңді алып кетіп тұрған ол тағыдай. Не құрыш кетті демеді ме? Қайның ғой енді. Бөтенге кеткен жоқ кетті.
Андрюха. Кім? Қашқа сен ба? Сендер ма? Ой, ұйықтап қатып қап мой. Тасып қап не. Не соң отырып ұйықтап қаласың ба не? Я мен деге тұрып та ұйықтай береме. Тік тұрып ұйықтап кете береміз біздер. Міне сіздер. Сізге тамаққа келдік. Иә. Әке, бірден айтсам, ұрыспайсыз ба? Тұрсайын. Так, не болды? Өткенде қаршығаған қорыққан. Біз мәде екеміз едік. Қорыққан несі? Қалай қорықтыңдар? Сабақтан соң қалдықта класстағы бәрі орындықтарын түсіріп тастадық. Сосын светтің бәрін өшіріп қосып, өшіріп қоштық. Сосын үстімізге әппақты киіп алдық та, ары бері жүгіріп жүрдік. Сон, сендер істеп жүрсіңдер ме? Иә. Бастан кісі ме сендерге? Ажақтама тұра. Неге істейсіңдер? Неге айттыңдар? Өзі ғой қорықпаймын деп мақтанған. Соны тексердік. Бұл заманда барлығын тексеру керек. Сол сендер қорықтыңдар, ол қашып кетті ма? Иә. Алдай сөйле берме. Мұзахан аға қорықпаңыз болды. Қорықпаймын мен. Бар аға. Хорошо, мұналар де. Бұлар бар ғой, бала емес, бәле. Ауызға еге болып сөйлемесең бар ғой, мұраларды қарашы. Жалпы бұлардың алдында ғана емес, барлық жерде ауызға еге болып сөйлеу керек негізі. Келесі жылдың қажылығы тамыздың 20-сында келеді екен. Амандық болса, оған да 350 күн қалды. Күн салам жүрсіз бе? Әрине. Сен күнде мешітке барғанда, мынау әжеңнің денінің саулығын, амандығын тілеп, дұға оқып тұр жарай ма? Жарайды әже. Әже маған тағы бір көмек керек болып тұр. Иә. Өткендегі нығметтердің 99-ын жазды. Енді біреуі қалды. Біреуі тыныштық. Тыныштық деп жаздың ба? Жаз. Сенің әкең екеуміздің келесі жылға жоспар құрып отыруымызда сол тыныштықтың арқасы. Бүлік болып жатқан елде бір жылдық емес, бір күндігінде жоспарлай алмайсың. Ал тыныштық бар жерде баю, білім алу, денсаулығыңды күту, дем алу, қыдыру, той жасау, соның бәрін жоспарлайсың. Ал тыныштық кеткен жерде тек қара басыңның қамын ғана ойлайсың. Сондықтан да бейбітшілік, тыныштық деген өте қастерлі ұғым. Алла Тағалам сол тыныштығымызды, береке бірлігімізді мәңгілік етті. Үлкен үйде жастықтың зағындырған шағы бар. Қаттықтың мағыналы мәні бар. Бақыттың кілті табылар. Үлкен үйде әңгімен әзімінде сәні бар. Тәрбие тәлімінде дәлі бар. Іздегенімнің бәрі